Ақтау, Қазақстанның оңтүстік батысындағы Каспий жағалауында орналасқан теңіз жиегіндегі қала. Қазір ол туризм үшін жағдай бірте-бірте жасалып жатқан заманауи өнеркәсіптік қалаға айналуда. Жергілікті Каспий футбол клубы жақыннан бастап футбол чемпионатының жоғарғы дивизионында ойнап жүр. Стадион Ақтау для меня родной, и город, в принципе, родной. Я здесь провел 3 года, причем, наверное, одни из своих сезонов, которые были очень хорошие. Отыграл 3 года, даже жену отсюда забрал. Так что у меня еще есть жена отсюда. Этот город для меня всегда хороший. Здесь я чувствую себя хорошо, как второй мой дом. Каспий футбол клубы ұзақ уақыт бойы Қазақстанның бірінші лигасында өнер көрсетті. Тек 2019 жылы ғана ақтаулықтар турнир кестесінде 2-ші орынды иеленіп, премьер-лигаға жолдама алды. На самом деле, большого футбола в городе Ақтау не было на протяжении 20 лет. Вернее, он был, но команда не представляла город премьер-лиги. На сегодня футбол здесь, наверное, в городе на первом месте. Здесь футбол на подъеме. Это и показывает посещение болельщиков и как большого футбола, так и футзала. Здесь настоящий бум идет. И не зря сегодня футбольный клуб «Каспий» лидирует в турнирной таблице чемпионата Казахстана. Наверное, это первый город, где мы начали так рано. Скорее всего, это больше мы исходили из погоды. Ставили уклон на погоду, потому что здесь слишком рано жарко становится. Прекрасный город. У вас здесь футбольный бум. И я думаю, что у каждого из вас есть мечта стать профессиональным футболистом и попасть в национальную сборную, которая наша сегодня феерит в Европе. У каждого есть шанс, поэтому от вас сегодня показать то, что мы способны, а мы со своим тренерским штабом это оценим. Да, мы представляем Freedom Broker. Я бы хотела сказать, что мы любим футбол, мы поддерживаем ребят, которые хотят двигаться за Казахстан, за футбол и быть будущие звезды. Но сегодня эта звезда проявится, и мы увидим вас. Алга, давайте! Ақтаудағы іріктеу ауа райының ыстығына байланысты ең қиындардың біріне айналды. Бұл аймақтағы климат күрт континенталды және өте құрғақ. Жаз ыстық, маусымның орташа температурасы плюс 32 градусқа жетеді. Және көп ретте одан да жоғары көтеріледі. Понятно, что ребятам в первую очередь тяжелее сегодня играть, потому что достаточно жарко, еще от искусственного поля идет вот это испарение и жара поднимается. Я думаю, что температура на поле гораздо выше, чем в городе. Любой футболист, который держит в голове профессиональную карьеру, должен понимать, что он может оказаться, например, в Арабских Эмиратах, Катаре. Мне посчастливилось на протяжении долгого времени поработать с клубами МЛС. И вот, например, FC Даллас, Хьюстон, Динамо, Орландо. Это их нормальная погода, и ребята сейчас играют сезон, там жара дикая, поэтому любой футболист, независимо от того, где он играет, как он играет, должен быть готов к таким условиям, играть в таких условиях. Ыстық ауа райынан басқа ауыр жарақат алған жағдайлар да болды. Жасанды жамылғыда ойнауға дағдыланбаған қатысушылар жиі соғылып жатқанымен медициналық көмек әрдайым жақыннан табылды. Там все очень плохо. Я думаю, там разрыв связок голеностопа. Это где-то, наверное, от 3 до 6 месяцев восстановления. Жарақат пен ыстыққа қарамастан Ақтау қаласындағы қатысушылар біздің скауттарға өз мақсаттарын жүзеге асыруға құқы бар екенін көрсете алды. Сондықтан алаңда сапалы футбол көп болды.
Думаю, что это хорошая возможность проявить молодым игрокам себя, чтобы их заметили. Но я подумал, что мне нужно пройти этот отбор. Не вижу соперников никого. Хочу пройти отбор. Осы жоба туралы достарым жіберген Суперболдан. Өзім бағымды сынап көрдіп, бұл менің мүмкіндігім деп ойладым. Және өзімді сынап көргім келді. Менің арманым осы үлкен дәрежеге жетіп, мен өзім кішкентай кезімнен осы туылғаннан бастап футболда жақсы ойнадым. Осы енді мақсатым осыдан бағым жанып, Алла қаласа, үлкен бір биікті дәрежені бір бағындыруға арманым бар. Супербол жобасының ерекшелігі барлық қиындықтарға қарамастан іріктеуге еліміздің әртүрлі қалаларынан қатысушылардың келуі. Ақтауда басқаша бола алмады. Менде кішігірім қызық оқиға болды. Осы кастинг басталғалы Семей қаласынан бастау алды. Содан бастап мен поляда, вахтада жұмыс жасаймын. И осы сіздердің мені осы жұмыстан шығу уақытымды дәлме-дәл есептеп, осы Ақтауға көптеген жер алып, мысалы Сәтбаевта жұмыс жасадым. Итаудан Қарағандыдан Астанаға, Астанадан Атырау, Атыраудан Ақтауға келіп, осы кастингке қатысып көріп отырмын. Бұлар біздің жобаға қатысуға шешім қабылдаған футболшылар арулар. Іріктеуге келгендердің көпшілігі жігіттер болғанына қарамастан, қыздар допты олардан жаман меңгермегенін дәлелдеуге дайын болды. Менің футболмен алышугеніме 4-ші жыл болады. Үйімдегі ағам футболға қатысады, сосын оған қызығып, мен де кіріп кеттім сол қызығына. Өзімнің ойыным өзіме ұнады. Қиын дегенде енді конкуренция жағынан емес, жай ғана танымаған соң, білмеген соң, былай араласу ойнаған қиынырақ болды. Бізде негізі 2 команда бар, біреу Каспий, біреу Дюшор. Жақсы дамып келе жатырық. Өзара ойнап тұрамыз. Қазақстанның осы полузащитник бар, Фатима деген. Сол жалпы ұнайды ойыны. Жақсы ұнайды. Жалпы бізде Қазақстанда онша дамымаған әйелдер арасында футбол. Әйелдер футболы енді тек қана бізде көбінде ойлайды ғой, балдар қызығады, қыздардың ойынын көрсе, қыз ойнады деген сияқты қарайды. Негізінде қыздардың футболда Қазақстанда қатты дамуға бұйырса, енді көтеріліп келе жатыр ғой, осындай жобалар болып, енді қыздарды жинап жатыр, көзге көрінгендерін алып жатыр. Бұйырса, қыздардың футболда алға көтеріледі деп ойлаймын. Бірінші кезеңнің нәтижелерін жариялайтын кез келді. Номер 264 87 87. Номер 200. Очень здорово, что появились девчонки. Нам безумно это они, скажем так, добавили в наше шоу, добавили какой-то изюминки, добавили что-то очень доброе. На самом деле, вообще девчонки, которые сегодня пришли, убедили нас в мысли, что мы созрели для, возможно, женского сезона нашего шоу. Надеюсь, это будет обсуждаться с руководством, и мы придем к решению, что это шоу надо снимать для девчонок. Не переживай. Знаешь, сколько известных мировых футболистов не проходили просмотры? Очень много. Представляешь? Мбаппе, вот сейчас лучший футболист мира. Слышал о таком? Он дважды не прошел в суперклубы. Его дважды не брали. Так что не переживай. Ты, главное, стремись. Посмотри, какая поддержка. Послушайте, как вы за вас радовались. Это ж класс. Все. Давайте поболем. У вас девчонки. Скауттардың шешімімен үзілді-кесілді келіспеген жігіттер де болды. Выбрал не один, их 7. Их 7. Понимаешь? Если бы тебя не выбрал один человек, это одно. 7. Мы смотрим, я же тебе объяснял, мы смотрим индивидуально. Мы не смотрим на эти голы в девятке. Важна победа. Это когда ты уже будешь в профессиональной команде, естественно, важна победа. Но надо туда еще попасть.
А чтобы туда попасть, не надо там самоцель ставить, девяткой забивать и 10 ассистов. Тогда чего кто амбициозность? Дать просто точный пас и все, и больше ничего не делать. Прошу, мысль, важна мысль. Извините тогда. Мы как бы профессионалы своего дела, мы старались максимально профессионально ему объяснить, на что делается уклон. Ему сделали замечание в самом начале, что наша цель не голы, наша цель не ассистенция, наша цель – выполнение тех обязательств, которые мы даем. Мы смотрим на скорость принятия решения, как ты на ограниченном участке поля принимаешь быстрое решение. Мне не нужны твои голы. Тогда пусть каждый такое же упражнение выполняет, забивает голы ассиста. Слушай, если бы... Вот смотри, давай сейчас бы делал кувырки, а ты будешь забивать. Задание было скорость принятия решения, а не твои голы. Все ребята, которые в твоей группе, они принимали решения. Они прошли дальше. Ты делал то, что не просили. Понимаешь? Хотите сказать, что за результативные действия голы ассисты оценку не даете? Это упражнение. Ты не выполняешь упражнения. У нас упражнения, а не голы забивать. Ворота поставили. Что поставили? Ворота. Зачем тогда поставили? Ворота. Вон смотри, они ставят ворота. Можешь пока побить, а мы сейчас в футбол поиграем. Зачем ворота поставили? Вон, иди ворота, иди Скажите, побей. зачем ворота Там поставили? еще ворота можешь побить. Ворота зачем Да, поставили? если это упражнение. Иди, это упражнение. Если человек не переходит грани определенной приличия, то мы стараемся спокойно ему объяснить и четко донести позицию скаутов, которые приняли то или иное решение. Вақыт 15:00. Доп, алаң және су дайын. Алда екінші кезең. Ребят, в первую очередь, всем спасибо за проведенный день. Был длинный день, жаркий день. Как я спросил у вас, сколько было градусов, вы говорите 32. От вашего перформанса было 100 градусов на улице. Благодарность вам и аплодисменты наши. Браво. Номер 71. 71. Номер 114. 114. Номер 139. 139. Номер 138. 138. И номер 200. 200. Для нас это тоже было удивление, приятное удивление. И, как вы видите, они нас приятно удивили. Эти девочки, одна из них прошла дальше. И прошла только не потому, что она девочка, а потому, что она действительно показала свой профессионализм, свое рвение, свое умение играть в футбол. Поэтому она будет в финале. Ақтаудағы іріктеу өз ізгі және көңілді атмосферасымен есте қалды. Алматылық финалға шақырту алған қатысушымыз Айзада бүгінгі кастингтің көркіне айналды. Біздің жобамыз нақ осынысымен де тамаша, мұнда өз армандарын жүзеге асыруға кез келген қатысушыға мүмкіндік беріледі. Ең бастысы табандылық пен еңбекқорлығыңыз болсын.